Қаржыны негізі жұмсау деректері тіркелді. Арада туысқанды қатынасы бар шаруа қожалықтары асыл тұқымды малды өзара айырбастағандары үшін 300 миллионға жуық субсидия алған. Аталмыш ақпарат бүгінгі аудит отырысында айтылды. Облыстық тексеру комиссиясы 2021-2023 жыл аралығындағы агроөнеркәсіптік кешенді жаңғыртуға жұмсалған қаражаттың активін қараған. Онда жалпы салаға қатысты 14 миллиардтан астам ақшаға тексеріс жүрген. Оның 3 миллиард 844-те 6 миллионы негізсіз игерілген, 2 миллиард 809 миллион тиімсіз жұмсалған. Өтілуге жататыны 887-де 2 миллион қалпына келтірілуі тиіс сумма 156-да 4 миллион. Тексеріске дейін тек 3-те 8 миллионы өтелген. Жалпы рәсімдік бұзушылықтардың саны 11-лікті құрайды. Аудит отырысында асыл тұқымды малды субсидиялауға байланысты техниканың жаңаруына қатысты бірқатар мәселелер көтерілді. Егер фамилияларына, аты жөндеріне қарайтын болса, екеуі туысқан, екеуі бір-бірінен мал сатып отыр. Осындай фактылар бізде аудиторлық есепте, аудит репортында 2-3 жерде кездесіп отыр. Бір-біріне сатқан малдардың алған субсидия біреуі 51 миллион теңге. 57 миллион теңге. Біреуі 181 миллион теңге. Біреуінде 53 миллион теңге.